Армысыздар, қымбатты көрермендер, эфирде денсаулық бағдарламасы. Біздің бүгінгі тақырыбымыз зоб ауруы жайында болмақ. Ол төңірегінде сұрақтарға бүгінгі біздің студиямыздың қонағы, дәрігер-эндокринолог Дулатова Гүлшат Егізханқызы жауап беретін болады. Хош келдіңіз студиямызға. Ең алдымен біз осы зоб ауру туралы жаңа сұрақтарға көшпес бұрын сюжет көріп алайық. Содан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Экранға қараңыз. Жемсау ауруы дегеніміз қалқанша безінің ұлғаюынан пайда болатын тамақтағы ісік. Жалпы қалқанша безі кеңірдектің алдыңғы қабатында орналасқан. Оның ұлғайғанын ең алдымен мойынның жуандағанынан байқауға болады. Сондай-ақ бұл бездің қызметі бұзылған кезде организмге гормондар аз не көп мөлшерде бөлінеді. Ал гормондардың тұрақсыз таралуы зоб ауруына шалдықтырады. Негізінде жемсау ауруы сатылап дамыйды. Науқас адамда алдымен ашуланғыштық, ұмытшақтық, әлсіздік, дененің қалтырауы, терлегіштік, тырнақтың сынуы, терінің құрғауы сияқты белгілер пайда болады. Кейде жүрек қатты қағат, ал зобтың соңғы сатылары өте ауыр түрде болады. Мәселен, адам ағзасы қалпына келмейтін өзгерістерге ұшырауы мүмкін. Ауру асынған жағдайда ағзадағы тұз бен су бұзылып, тамақ астындағы без ісініп, адамның көздері сыртқа шығып кетеді. Және тыныс алу қиындайды. Жүйке талшықтарының қозғыштығы төмендеп, жүректің минуттық соғуы кемейді. Миокард гипоксиясы қалыптасады, ас қорыту қызметі бұзылады. Міне, біз сюжетте жаңа осы қалқанша бездің қызметін айтып кеттік қой. Енді осы қалқанша бездің қызметі бұзылған жағдайда қандай ауру алып келеді? Соған тоқталып өтсеңіз. Жалпы қалқанша безін екі түрлі гармон шығарады. Үш йод тиранин, төрт йод тиранин дегенде. Үш йод тиранинде үш атым йод болады, төрт йод тиранинде төрт атым йод болады. Осы гармондар не үшін керек ағзаға? Не үшін керек? Ол ағзадағы мына ішіп жеген тамақтан энергия жасап шығарады. Бір жағынан оны жылу гормоны деп айтамыз. Жылылық береді адамға, температурасын жақсартады. Ішекті, бүкіл организмді қозғалуға энергия жасайды. Ол жетіспесе, жаңағы адамдар, да, оны бір жағынан жетіспеушілікті гипотиреоз деген ауру деп санаймыз. Сонда гипотиреоз деген қалқанша безінің гормондары жетіспегенде адам әлшірейді, шаршағыш келеді, ұмытшақ болады, ісініп кетеді, терлері құрғақ болады, жаңа ішек қозғалысы азаятта іші қаталайды, өтте қозғалмай қалады, өйткені энергия жетіспейді, өтте тас болуы мүмкін одан кейін. Өт уақытында шықпайды шекке қарай. Асқазандағы тамақ уақытында шекке түспейді. Іш деген қабарып, әрі асқазанның қышқылы төмендейді. Осының бәрі бір ғана қалқанша безінің қызметі бұзылған жағдайда ғана орын алатын нелер ма? Белгілер? Иә, иә. Оны гипотиреоз деп айтады. Бұл диагнозды. Әрі қалқанша безінің гормоны жетіспегенде екіқабат жүкті әйелдер түсік түстап жатады. Балалар неше түрлі аурумен туады. Зоб ауруының ең басты себептеріне тоқталып өтіңізші, дәрігер ретінде не дейсіз? Ең басты себептері бүкіл Қазақстанда йод жетіспеушілік бар. Бәр жерлерде йод жетіспеушілік бар. Тамақта, суда, топырақта йод жетіспейді. Сондықтан жаңағы ақыл памяттары ойлау қабілеті, еске сақтау қабілеті төмендейді. Балалардың сабақтарын жаман оқиды. Йод жетіспегендіктен, иә. Яғни қалқанша безінің қызметі бұзылғандықтан болады, иә. Сонымен балалардың бойы өспеу қалуы мүмкін. Соның бәрі уақытында емдемесе, кейін үлкейгенде осының бәрі өзінің жаман әсерлерін қалтырады ағзаға. Зоб ауруына пайда бола ма осыдан? Зоб ауруы, иә. Зоб йод жетіспегендіктен, тамақта, жаңа айттым, суда жетіспегендіктен қалқанша безі өзінің қызметін бұзады. Қызметін жақсарту үшін үлкейеді, қанынан көбірек йодты өзіне ұстап алу үшін ол үлкейеді. Соны эндемический зоб деп айтады оны.
эндемический зоб, қазір балалардың арасында өте көп. Қалған жебездің үлкейуі сол эндемический зоб деп аталады. Иә, эндемический зоб деп аталады. Оның енді жалпы зобтың қанша түрі бар? Сол түрлеріне тоқталып өтіңізші. Зоб диффузный зоб деген бар. Узловой зоб деген бар. Диффузный деген жаңағы үлкейеді, зоб бірақ ішінде түйіншегі жоқ. Узловой зоб түйіншегі бар зоб. Содан кейін жаңағы айттым, гормоны жетіспегендіктен гипотиреоз деген ауру болады. Гормон көп шығаратын ауру болады. Диффузный токсический зоб дейді. Әрқайсының өзінің гормонына қарай емі де әртүрлі болады. Қайсысы қауіптірек? Диффузный токсический зоб деген ауру өте қауіпті ауру. Ең қауіпті. Асқынуы неге әкеледі оның? Оның асқынуы, мысалы, ол минутына жүректің дүрсілі 100-ден асып кетеді. Жүзден асып кетеді да, жүректі тез істен шығарады да, жүректе аритмия басталады кейіннен. Жүректің жетіспеушілігіне әкеп соқтырады. Аритмия деген жүрек қалай болса солай соға бастайды. Содан жүректің жетіспеушілігіне әкеп соқтырады. Ретсіз соғуынан осында. Онда не болады? Онда жүрегі дүрсілдейді, арықтайды адам 1-2 аптаның ішінде 20 килограммдай арықтап кетуі мүмкін. Содан кейін тамақты шеберет, несі тоймайды, бірақ арықтай береді. Сонан кейін іші өтуі мүмкін, ашулан шақ болып кетеді, температурасы көтеруі мүмкін, кейгізде сахарный диабет қайналуы мүмкін. Токсический зобта. Қазіргі таңда айтып жатады ғой, осы жаңа қыздардың шаштары түседі, тырнағы сынғыш келеді, терілері құрғайды, осының бәрі міндетті түрде зоб ауру болуы мүмкін бе? Жоқ әлде басқа ауруларда да осындай белгілер болады ма? Басқа ауруларда да болуы мүмкін. Сондықтан зоббен ауырғанда кезде адамдар өздері емделіп жатады. Үйтуге болмайды. Бірінші гормонды өткізу керек. Жаңағы диффузный токсический зобта ішпеу керек. Йодамарин, йодобаланс деген дәрілер қайта ішуге болмайды оны. Кейбіреулер соны ішіп жатады өздері емделіп. Телевизордан көреді рекламадан. Алатта йодамарин деген дәрілерді ішіп алады. Ондай болмайды. Бірінші эндокринологқа келу керек. Содан кейін барып біз емін жазамыз. Алақан терлесе, адамда әлсіздік болса, тамаққа тәбеті төмендесе, жұтынған кезде тамағы ауырса, осының барлығы осы зоб ауруының бастапқы белгілер дейді. Осы қаншалықты шындық, маман ретінде не дейсіз? Қалқанша без ауырса, қалқанша бездің қабынуы деген болады. Подострый тиреоидит деп аталады. Ол суық деген кезде температурасы 40 градусқа дейін көтерілуі мүмкін. Ауырып, 1-2 күннің ішінде үлкен болып ісініп шыға келеді. Бұрын зоб жоқ болса да, ол суық тиген кезде, подострый тиреоидит, ол суық тиген. Ол кей кезде жай суық тиген емес, іріңдегені болады қалқанша бездің. Ондай кезде 40-41 градус температурадан жоғары болып, адам терлеп, дірілдеп, тоңып, ондай кезде тезірек барып көріну керек эндокринологқа. Өйткені ол жан жаққа қарай бездерге тарап кету мүмкін ірі. Өте қауіпті. Аутоиммунный тиреоидит деген ауру болады. Ол аутоиммунный тиреоидит жаңа алдында айтып кеттім, гипотиреозға әкеп соқтырады. Гипотиреоз деген жаңа гормонды аз шығаратын болады. Ол қалқанша безінің қызметі бұзылған жағдайда орын алатын ауру, иә? Жоқ, тиреоидит деген ол хронический, аутоиммунный тиреоидит деген ауру, хронический созылмалы ауру. Сол жаңағы клеткаларды бос қып тастайды да, олар гормон шығармай қалады. Жаңағы гипотиреоз деген ауруға әкеп соғады. Сол кезде пайда болады. Қазір өте көп аутоиммунный тиреоидит деген аурулар, иә. Түсінікті. Енді осы қалқанша безі қанша ауруға, жаңа қызметі бұзылса, қалқанша безінің қанша ауру пайда болады, мысалы, зобтан басқа, тағы да басқа ауруларға аурулар туындауы мүмкін ба? Туы мүмкін. Қандай? Мысалы, бала табу жағына. Әйел адамдарға, иә, бедеулік әкеп соқтыру мүмкін. Сонан кейін басқа да осы жаңағы гормон жетіспеген кезде тиреотропный гормон деген көтеріледі де, қосымша онымен қосылып басқа пролактин деген гормондар көтеріледі де, адамның жаңағы сол жаңағы айттым, бедеулік әкеп соғуы мүмкін. Түрлі себептер бар, иә. Бұны қалай анықтайсыздар? Сіздер кез келген алдыларыңызға келген науқасты, мысалы, осы зоббен есепке аласыздар ғой, зоб ауруы бар деп. Оны қалай анықтайсыздар? Есепке аламыз. Бізде
анализге жибереміз гормондарға. Талдауға жібересіздер? Талдауға жібереміз, бізде поликлиникада бар. Қандай талдауға жібересіздер? Т3, Т4, Т2 деген гормондарға жібереміз. Антитела, тиропироксидат. Гормондар бірінші? Гормондар, антителаларға жібереміз. Антитела. УЗИ-ға жібереміз, қалқанша бездің УЗИ-на. Оларда қандай да бір белгілер пайда болады ғой? Иә, содан кейін барып емін жазамыз. Бірінші жаңа диагноз қоясыздар? Диагноз қоямыз, содан кейін барып емін жазамыз. Емі деп тоқталдыңыз ғой енді, еміне қалай емдейсіздер? Қанша курстық ем қабылдайды? Науқастарға дәрілер тегін ба? Дәрілер тегін. Жаңа гипотиреоз деген ауруға, ютирокс деген дәрі береміз. Олардың бәрі тегін келеді. Жаңағы алдындағы гормон көп шығаратын диффузный токсический зоб деген де дәрілер келеді. Онда диффузный токсический зоб 1,5 жылға дейін емделеді, кейде 2 жылға дейін емделеді. Өте қиын ауру. Толық жазылып кетуге бола ма? Жазылып кетеді. Бірақ оның бәрі, мысалы жаңағы емделіп жатқан адам уақытында келіп отыру керек бізге шақырған кезде, уақытында біз дозасын дұрыстап жазып, соны уақытында қадағалап отырып, сонда барып жазылады. Егер қалай болса солай емделсе, жазылу өте қиын. Яғни адамның өзіне байланысты. Өзіне көп байланысты. Жақсы, емделу туралы бізде үй жағдайында жасап едік. Сюжет көрейік қазір, одан кейін әңгімемізді жалғастырамыз, экранға қараймыз. Құрметті көрермендер, зоб ауырумен ауырғаныма бірнеше жылдай өтті. Кейде дәр алғанға қалтамыз көтермейді, кейде жағдайды болмайды. Үй жағдайында өзіме дәрі жасап көрдім. Оның құрамына кіретіндер грек жаңғағы, яғни грецкий орех, қара құмық, бәрлерімізге белгілі гречка, бал. Осыны үшеу арқылы сіздерге қандай дәрі жасағанымды көрсетейін. Біріншіден грек жаңғағын домалақ күйіндегі болған жарып үгітіп алдым. Осына таза ыдысқа саламыз. Барлығы 200 граммнан алсаңыздар болады. Осы үгітілген грек жаңғағының үстінен біз қара құмықты, яғни гречканы үстіне қосамыз. Ол жуылған, кептірілген. Осы грек жаңғағының үстінен саламыз. Бұл да 200 граммнан. Егер балдарыңыз кішкене қою болса, оны етіп алсаңыздар болады. Менде негізі сұйық бал. Осының үстінен 200 бал грамдық балды құямыз. Осының бәрін араластырамыз. Міне, үй жағдайында жасалынған дәріміз дайын. Оны негізінен бетін жауып, тоңазытқа салып қойсаңыздар болады. Күніне бір қасықтан аш қарынға таңертең жеңіздер. Осы дәріні қабылдаудың негізгі уақыты бір ай қабылдайсыздар, үзіліссіз 3 апта демаласыздар. 3 аптадан кейін қайтадан қайталайсыздар. Яғни бұл дәріні 4 немесе 6 рет пайдалануға болады. Негізінен бұл дәріні пайдаланып жеу жүрген алдында эндокринологқа немесе маманға барып көрсетілсеңіздер болады. Осы үй жағдайында жасалған дәріні пайдаланудың арқасында сіздер ауруыңыздың асқынбауының алдын аласыздар. Дендеріңіз сау болсын. Міне, үй жағдайында алдын алуды жасап жатқан кейіпкеріміз жаңа дәрі деп жатыр, енді дәрумен ғой ол. Үй жағдайында өзі қолданған, сөйтіп алдын алып келеді екен. Сіздер қалай қарайсыздар, осында үй жағдайында осында дәрумендер өздері жасап қолдан емделсе, ол алдын алып отырады ма? Бұл қосымша ғана. Қосымша. Бізден дәрісін ішеді, содан кейін осындай қосымша. Теңіз капустасында бар. Көмектеседі. Иә. Өрікте бар, соң теңіз тағамдарында көп болады. Йод ба? Иә, көлдің балықтарында болмайды, теңіз балықтарында да болады. Йод көп болады. Жүгері көп жеу керек, теңіз тағамдарын. Жеміс жидектерді көп жеу керек. Сүтші? Сүтті де ішу керек. Сүтті өнімдерді көп ішу керек. Жалпы, қалқанша безінің көлемі қалыпты жағдайда қандай болу керек? Қалыпты жағдайда мына бас бармақтың осындай болу керек. Әркімнің өзінің бас бармағы. Оң жағы, иә. Оң жағы осындай, сол жағы осындай болу керек, ортасында мойнағы болады. Көбелектің түрі сияқты, көбелек пішіні көбелек сияқты болып келеді. Түсінікті. Егер қалқанша безінің жаңағы көлемі үлкейеді деп жатсыз, көлемі төмендейді деп жатсыз, үлкейген жағдайда қандай зоб қалып келеді, төмендеген жағдайда қандай зоб қалып келеді? Без жаңа кішірейсе, үлкейсе?
Енді әр түрлі зоптар болады, жаңа айттым. Улы зоп, не зоп? Жай, диффузный зоп болады. Онда гормоны бұзылмаған түрінде, жаңағы диффузный токсический зоп болғанда да бірінші, екінші степенде, екі степенде болады. А кішірейіп қағанда көбінесе гипотиреозға кеп соқтырады, жаңа айттым, гормонды аш шығара бастайды. Кішірейіп қалады. Ота жасайсыздар ма бұл ауруға? Ота жасалады ма жалпы? Ота жасалынады. Алып тастайсыз ба? Ана жаңағы түйнек түріндегі зоптарда узловой зоп дейді. Сол көйіп кетсе, сонан кейін жаңағы рак ауруларына шалдыққан кезде, сондай кезде ота жасалынады. Яғни алып тасталынады, иә? Иә. Жаңағы өйткені түйіншек қатты тез үлкейіп бара жатса, ол рак айналып кетуі мүмкін, сондықтан өсірмей алып тастайды. Ол одан кейін сол түйнекті алғаннан кейін қалғанша безі өзінің қалпына келеді ма? Кезінде гормон жетіспейді қалатын болады. Послеоперационный гипотиреоз деп аталады. Жаңағыдай эвтирокс деген дәрілер береміз. Оны операциядан кейін бізге келеді, біз гормонға жібереміз анализдерге. Өзімізге учет қаламыз. Болады ма осындай жағдайлар? Жаңағы түйін деп айтып отырсыз ғой, хирургия жолымен алып тастайтын. Ол бүкіл жаңа қалқанша безінің бәрін жаулап алады да, операция кезінде қалқаншаның бәрін алып тастайтын. Сондай уақыт нелер жағдайлар. Кей кезде бір жақ бөлігін алып тастайды. Сол оң жақ, мысалы, оң жағында болса, бірақ оң жағын алып тастау мүмкін. Көп болуы мүмкін жаңағы түйіншектер. Ондай жағдайда қиын емес пе? Науқасқа гормон қалай бөлінеді? Гормон аш шығарыла бастайды. Соны біз учет қаламыз, жаңағыдай послеоперационный гипотиреоз дейді. Учет қаламыз да, нөм дәрі беріп отырамыз. Адамдар жалпы гормонсыз өмір сүре ала ма? Егер гормон бөлмей жатса? Жоқ, гормонсыз өмір сүре алмайды. Гормон өте қиын жағдай деп соқтырады. Адам жүре алмайды, жата береді, ұйықтай береді, ісініп кетеді. Бір отадан кейін бір рет ота жасадыңыздар, екінші рет қайтадан ол түйін шықса, екінші рет тағы да ота жасала ма? Жоқ әлде оны дәрімен емдеп басасыздар ма? Оны түйіннің мөлшеріне байланысты ол. Кішкентай түйін болса, біз егер жаңағыдай айтқандай тез үлкейіп жатса, жаңағы түйіншек, онда қайтадан операция түсу мүмкін. Бұл зоптың аналық, аталық деген түрлері болады ма? Өсетін, өспейтін? Жоқ, әртүрлі узловой зоптар бар ғой. Біреу өспейді, тұра береді. Кішіректеу болады кейбіреулер. Әртүрлі. Адам ағзасына да байланысты. Жаңағы дәріні біз бәріне бірдей... Физиологиялық дамуына да байланысты. Жаңағы, мысал, жүрек ауыратын кісі болса, давлениесі қатты көтерілетін кісі болса, онда емі де басқашалау болады. Дозасын азырақтау береміз үлкен кісілерге. Түсінікті. Енді маман ретінде көрермендерге түсіндіріп айтып кетіңізші, бұл аурудың алдын қалай алуға болады? Енді қазір йодный профилактика деген бар. Массовый дейді, групповая дейді. Бұрын тұзға калий йодид қосатын. Соңғы кезде йодат калия қосатын болып жүр. Неге? 1 килограмм тұзға 40 грамм йодат калия қосады жаңағы. Бізде айтып өттім, Қазақстанда йод жетіспеушілік бар, бәрі өңірінде йод жетіспеушілік. Соны жаңағы профилактика жасайды, зоп болмау үшін. Соның қазіргі адамдарға йодамарин, йодабаланс деп үлкен кісілерге 150-200 болады. Екі қабатты әйелдерге, жаңа бала еміздіретін әйелдерге 250 микрограммға дейін йод түсуге болады. Калий йодид назначить етеді қазір. Осы Қазақстанда соңғы кездері осы аурудың көбейіп кетуіне не себеп болды? Йод жетіспеушілік, мысалы. Неге бұрындары, мысалы, бұндай ауру жоқ еді? Бас себеп не осы йод жетіспеушілігінің? Әрі йод жетіспеушілік, әрі мына экология бұзылды. Экологияның бұзылғанын кесірінен қазір көп аурулар осыдан туындап жатыр, өте көбейіп жатыр. Қазір сахарный диабет деген ауру өте көп, экология бұзылғаннан да болып жатыр. Әрі семіздіктен болып жатыр. Қазіргі заманда тамақты дұрыс ішпейді адамдар. Жүктілік кезіндегі неге тоқталып өтіңізші енді? Зоп пен жүктілік кезінде жүріп ауырса, ол балаға беріле ма, ол қаншалықты зиян, оны қалай емдейсіздер? Жүктілік кезінде бізге келеді жүкті әйелдер. Біз оларды гормонға жібереміз. Олардың нормасы басқаша гормондарының. Жүкті әйелдердікі жай адамдардан гөрі нормасы басқа, сол нормада ұстауға тырысамыз. Өйткені жаңағы гормон жетіспесе түсік тұстауы мүмкін. Не бала ішінде қарайып кету мүмкін, дамымай қалуы мүмкін.
не болмаса бала ақыл есі кем болып туылуы мүмкін. Осы алдын алу туралы сюжет жасадық, соңында көрейік, одан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Экранға қараңыз. Жемсау ауруының алдын алу үшін ең алдымен күнделікті тұтынатын тағамдардың құрамында йодтың болуын қадағалаңыз. Жалпы йод күн сайын біз жеп жүрген көкөністер мен жемістерде кездеседі. Мәселен, көкөністерден қызылша, сәбіз, орам жапырақ, картоп, қызанақ, пияз, бұршақ, сарымсақты жиі қолданыңыз. Және грек жаңғағының да қалқанша безін емдеуде алатын орын ерекше. Сондай-ақ түймедақ, мыңжапырақ сынды шөптесін өсімдіктерді қайнатып, тұнбаларын күнделікті ішіп жүрсеңіз, жемсау ауруының алдын аласыз. Міне, бұл жаңа өзіңіз айтып кеткендей, тағамдардағы йод көп болса, яғни осы аурудың алдын алады екенбіз. Жалпана көріп жүреміз ғой, осы көп құрбыларымда кездестірдім мен жаңағы зоппен ауырам дейді, көз шарасы сыртына шығып кеткен. Ол ең ауыр түрінде кездеседі ме, жоқ әлде қандай да бір белгілері ма, бұл басқа бір несі ма, аурудың түрі ма, зоптан басқа? Бұл табиғаты бір аутоиммунный ауру деген болады. Табиғаты бір, сол жаңағы қанның құрамында жаңа бағана айтып кеттім, антитела көбейді, жаңағы көздің артында май болады, сол майдың майда бір ұсақ клеткалар болады. Сол клеткаларды ісіндіреді, жаңағы үлкейеді, жаңағы майдың көлемі, жаңағы клеткалардың көлемі үлкейеді, көзді ішкі жақтан сыртқа қарай шығарып жібереді итеріп. Содан көз үлкейіп тұрады. Жаңағы диффузный токсический зоб дедің ғой, гормон көп шығатын. Ол аутоиммунный заболевание дейді. Аутоиммунный ауру. Сонда да жаңа қанның құрамында антителалар көбейіп кетеді. Аутоиммунный тиреоидит деген ауру бар. Онда да қанның құрамында жаңағы антителалар көбейіп кетеді. Жаңағылардың бәрі сол жаңағы клеткаларға әсер етеді. Ісіндіріп, көздің артындағы майды жаңағы клеткаларды ісіндіріп, көзді сыртқа қарай итеріп шығарады. Жаңа тамақтың астының қатты ісініп тұруы да сондайдан пайда болады ғой. Тамақтың ісініп тұруы, сыртына шығып кейбір тамақтар. Енді аутоиммунный тиреоидит деген жаңа ауруда өте үлкен зобтар болады, үлкен зобтар. Бәрінде де болады, жаңағы токсический зобта да зоб үлкейеді. Рахмет сізге. Бізге осы зоб ауру туралы түсіндіріп, бәрін бастан аяқ сұрақтарымызға жауап беріп, уақытыңызды бөлгеніңіз үшін көп-көп рахмет. Қымбатты көрермендер, міне біз зобтың емделу және алдын алу жолдары туралы біліп алдық. Басты байлығымызды бағалай білейік. Келесі кездескенше сау болыңыздар.